Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Мадина. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Қалқанша безіне пайдалы азықтар жайлы әңгіме айтатын боламыз. Ең алдымен бал, жаңғақ, лимон. Олар қалқанша бездің жұмысын жақсартады. Теңіз қырыққабаты: құрамында йод және қалқанша безінің ауруларынан қорғайтын тағы 40 түрлі витаминдер мен элементтер бар. Құрма: пайдалы йодтан басқа оның құрамында магний, натрий, темір, А және С, Р витаминдері бар. Пияз: қалқанша безге, бауырға және жүрекке пайдалы. Құрамында иммунитетті күшейтетін көптеген микроэлементтер бар. Алма: қалқанша безі үшін олар рак клеткаларынан қорғайтын құнды материал. Теңіз өнімдері: құрамында В 12 витамині мен мырыш бар. Ол біздің ағзамызды төзімді етеді және иммунитетті нығайтады. Сіздермен бірге болған мен, Мадина. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.